Мынау бір сауда орталықтарындағы қиярдың қазіргі құны қыс көлі келесі 1000 теңгеге жете жығылған. Жанында қиярдың құнымен қатар Қазақстанда өсірілген деген жазуы да бар. Бірақ анықтай келе басшылар қиярдың Қытайдан келгенін жеткізді. Көкөніске қызықса да қалтаға ауыр түсетінін білген тұрғындар тек тамсанып қана кері бұрылады. Енді ауырлау енді. Ну, придется алуға. Подорожало, конечно. В основном это на продукты питания. Подорожало, что делать? Надо же. Новым годом поздравляем вас всех. Индустриалды аймақтағы жылыжай жұмысшыларында да тыным жоқ. Қыстың бірнеше айында нарықтың сұранысына неғұрлым мол өнім шығаруға тырысып жатқан жылыжай басшыларында жүрісі қауырт. Голландиялық әдіспен салынған жылыжайдың жалпы аумағы 12 гектар, оның 5 гектары қиярға тиесілі болса, өзге жерде қызанақ, баклажан, бұрыш сынды жемістер өсіріледі. Қалалық әкімшілікпен жасалған меморандум бар. Сол меморандум аясында договорлар жасалды. Сол договормен орындау барысында қазір қалаға кетіп жатыр бұл. Енді келешекте егер қаладан артылып жатса, бұл жерде жаңағы сырт мемлекеттеріне шығарылуы мүмкін. Ол қай уақытта артылады? Ол көктемде өзіміздің Қазақстанның мынау ашық грунттағы өнімдер шыға бастағанда. Алматыға тынымсыз ағылып жатқан көкөністердің көбі Ташкент пен Қытайға тиесілі. Қала халқының сұранысын қамтамасыз ету үшін күніне кемінде 300 тонна қияр өсіру қажет екен. Ал жылыжайдан тәулігіне 17 тонна қияр теріледі. Бұл Алматы нарығының ары кеткенде 10%-на да жетпейді. Бірақ іргеде орналасқан көкөністердің құны импорттан қарағанда 30%-ға төмен. 30%-ге жеңілдікпен қалаға беріп жатырмыз. Қала сауда орындарына танымал болып жатыр. Қазіргі сауда орындарында сұраныс болып жатыр біздің осы шығарып жатқан өнімдеріміз. Бүгінгі таңда бізде жұмыс істеп жатқандар 178 адам халық істеп жатыр. Сондықтан біз келесі болашақта енді тағы да жұмыс көбейген кезде қабылдаймыз. Қыстың кезінде одан кейінгі біздің жұмыс істеп жатқан қазіргі мамандар Голландиядан келіп жатқан агроном бар. Жылыжай жылына 7000 тонна қияр мен қызанақ өсіруді жоспарлаған ірі қаланың агрономдар белдеуін құру саясатын жүзеге асыру мақсатында ашылған орталықтың өзіндік шығындары да жоғары. Жұмысшылар жалақысын қос есептегенде су, газ бен жарыққа 100 миллион теңге шамасында шығын кетеді дейді басшылар. Бірақ соған қарамастан қиярдың бір келісін қыс мезгілінде 500 теңгеден асырмау туралы қала билігімен келісімге келген. Өнімдер қазір Алматыдағы ірі сауда желілерінде таратылып жатыр. Сауда орталықтарына жеткізіліп жатқан көкөністердің бір келісі 575 теңгеден аспауы тиіс. Тұтынушылар үшін тынымсыз тасымалданып жатқан бұл көкөністер импортқа толық тоқтау сала алмаса да, сырттан келіп жатқан тауар бағасының аспандап кетпеуіне де ықпал етпек. Әмірболат Құсайынұлы, Ялқын Жанашымжанов, Алматы телеарнасы.